Енді өзгеде ақпар. Мерзімді басылым заман талабына, өмір ағымына сай түрленуі керек. Салалық журналистиканы дамыту, халықтың оқу мәдениетін қалыптастыруда аса маңызды. Бұл мәселелер Мәдениет және Ақпарат министрлігінің ұйымдастыруымен Алматыда өткен мерзімді басылымдар халық сауаттылығының қайнар көзі атты 2-ші республикалық форумда қаралды. Алқалы жиында қаузалған түйткілдер жайында әріптесін тарқатады. Екі күндік форумға әр облыстағы ақпарат саласын дамытуға үлес қосып жүрген 70-ке жуық медиа маман келді. Жиынның бірінші күнінде сараптамалық материал жазу, журналистік зерттеу тәсілдері, мерзімді басылымдардың беттелуі мен дизайны талқыланды. Бәсекеге төтеп берудің бірден бір жолы осы. Бірден бір жолы ол контенттің сапасын көтеру. Енді ақпараттың жылдамдығы мен әлеуметтік желіні басып оза алмайтыны белгілі. Сондықтан да сараптамалық зерттеу бағытына осы керек дегенді осы бірнеше жылдан бері айтып талқылап келе жатыр. Журналистік ұстаханада шыңдалған парламент депутаттары болашақтыра бағамдау керек дейді. Газет пен журналдардың оқырманын көбейту үшін әуелі балалар басылымын дамыту қажет. Кішкентайынан газет оқу мәдениетіне үйренсе, болашақта оқырман ұрпақ қалыптасады деген пікірде. Бұған мемлекет тарапынан кәдімгі үлкен маңыз берілу керек деп есептеймін. Өйткені бұндай мәселелер, мысалдар шет елдерде бар. Әсіресе жаңа мен атап өттім, Францияда 18 жасқа дейінгі өзінің азаматтарына қалауына қарай жаңағыдай балалар басылымдарын, жасөспірімдерге арналған басылымдарды жаздырды. Яғни біз Қазпоштаға субсидия бөлу арқылы тарату мәселесін жүзеге асырып отырмыз ба? Енді сондай қаражатты бөлу арқылы балаларды оқуға тәрбиелеу. Өңірлік басылымдардың өкілдері газет пен журналды шалғай ауылдарға жылдам жеткізуде маңызды екенін айтты. Сонымен қатар тілшілерді ынталандыру жайын қарастырса дейді. Жергілікті жерде газеттерді ұстау үшін, мамандарды шақыру үшін жаңағындай әлеуметтік мәселесін, үй мәселесін қараса, айлығын көтерсе және де жалпы журналистің мәртебесін көтеру жағы қолға алынса деген ұсынысым бар. Елімізде 2000-ден аса мерзімді газет журнал бар. Депутаттар, мерзімді баспасөзге бизнес көзі деп емес, ақпараттық саясат, ұлттық идеологияны жүргізудің құралы ретінде қарауға жеттейді. Сондықтан өңірлік және балалар басылымына мемлекеттік қолдау керек. Осы форумда айтылған ұсыныстар министрлік жұмысқа алып, алдағы уақытта шешу жолдарын бірге қарастыруға дайын. Қазіргі уақытта министрліктің тарапынан ұдайы негізде баспа басылымдарына қолдау көрсетілуде және бұл жұмыс алдағы уақытта да жалғасатын болады. Форумда 5 панельдік сессия өтті. 30-дан аса медиа маман тәжірибесімен бөлісті. Шара соңында ақпарат саласының үздігі төсбелгісі 10 журналистке табысталды. 8 адам министрдің құрмет грамотасымен марапатталды. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, 24 кезет, Алматыдан.